Найза лигасындағы жеңіл салмақтағы чемпиондық белбеуіне үміткер Ходжабаев Серікбайдың спорттағы жолы Ақтау қаласынан басталады. Үлкен спортқа 8 жасымнан баса келдім. Ең алғаш спортым еркін күреске қатыстым. Рукопашный бой қоян қолтық ұрсыйды, соған қатыстым 7 жылдай. Базы сол жақтан, фундаментім сол жақтан қойылды мен. Серікбай жастайынан қоян қолтық спорт түрімен және кикбоксингпен айналысқан. Уақыт өте Қазақстан біріншіліктерінде топ жарып, өңірге белгілі спортшылардың қатарынан көріне бастайды. Ал аралас жекпе-жекке 2013 жылы түбегейлі ауысады. Жекпе-жектен ең алғаш халықаралық дәрежеде спорт шеберін алдым. Чемпион Азия болдым. 6 рет Қазақстанда алдым. 8 бұрышқа шығу бала кезден арманым болды. Кішкентай кезімізде Федор Емельяненко атақты. Өзіміздің ағамыз Ардақ Назаров ағамыздың бойларын қарайтын. Солар сияқты чемпион болсам деп армандайтын кішкентай кезімде. Мені NFC ветеран деп айтса болады. NFC-ге 15 бойдай өткіздім. Мен 516 бойым. NFC бірден бастап сөйлесіп келе жатыр. Серікбай Серікбай Ходжабаев жеңіл салмақтан көтерілген. Ескеруіміз керек. Серікбай пытается провести удушающий прием. Да, взял прием, взял захват хороший. Взял захват хороший. И встается! Встается! Ибрагим Бек проигрывает удушающий прием. Серікбай Ходжабаев возвращается на победную серию. Поздравляем! Серікбайдың көзге түсер ерекшелігі басына киген тақиясы. Алайда бұл тек танымдың немесе имидждің амалы емес. Басындағы тақия Серікбай үшін мәні зор, мағынасы терең. Әкем 2011-де қайтыс болды. Әкем қайтыс болғаннан кейін мен өзім қатты өзгердім. Оған дейін андай ақкөңіл ерке бала болдық қой, дұрыс айтқанда. Ер азамат мықты болу керек, өзінің отбасын қорғай білу керек. Бір арыстан өмірден өткенімен өмір сүріп келеді тір арыстан. Өкінбе, әке, отың бар, сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмей тыным. Ұрпағың бар, ел менен ер намысын, тірі болса қолынан бермей тұғын. Осы тақия менде, әкемнен қалған тақия, әр төбелесіне жекпе-жекке шығардың алдында осы тақиямен шығам. 2013-тен белгілеп жатыр осы тақиямен. Третий раунд нужно досрочно победа для Ходжабаева. Хотя первую половину второго раунда он провел успешно, довольно стойкий. Попадал. Да. Нужно было развивать успех, полез бороться. Виз, конечно же, был, когда он вышел на решающий прием. Да, думаю, намного свежее вышел Серікбай на третий раунд. Видно, как там лапы. Тяжело ему пропускает. На стойке свое преимущество показывает. Да, хороший джеб в исполнении Серікбая. Снизу. Снизу попадающий. Хамзатов. И Серікбай Ходжабаев. Ходжабаев начинает добивать, добивать. Производит добивание. Добивает своего оппонента Серікбай Ходжабаев. Пытается выйти на удушающий прием. Будет ли удушающий прием в этом поединке? Проводит, проводит. Душит, показывает. Бурбега, икрит поиска туристов. И кумири. Оғымды нысана тегізе алмадым, біраз қателіктерім кесірінен. А, үшінші оғым бар, оқталып атқан. Соны бұйырса, қойысқа деген нысанаға тегізем деп ойлайым бұйырса. Осындай жарқын жеңістері оған чемпиондық белбеуге үшінші рет таласуға мүмкіндік беріп отыр. Жауынгер Ходжабаев! Қазіргі таңға дейін ешкімде войс фактор көрген жоқпын.
организация берет, біз келсеміз, беріп тұрған шансты жермейм. Ол ақылмен, алғырлығымен Ақтоғынға жақындайтын жігіттердің бірі. Жеңіп шығады деген ойдамыз, бауырыма сенемін. Үшінші рет мына белбеуге таласу ретінен келіп жатыр. Енді осы үшіншісі ергедегі үштен дей ма, Құдай қаласа белбеу бізге қалу керек деп ойлаймын. Өзіме сенемін ең бастысы. Бұйырса осы белбеуді ұтып аламыз.